Петропавлдың шығыстық шамауданында жаңа облыстық көппейінді аурухананың құрылысы жүріп жатыр. Нысанның бой көтеруіне 115 миллиард тенге инвестиция құйылған. Істі түркиялық Юдей холдинг компаниясы атқаруда. Жұмыстың барысымен облыс әкімі Құмар Ақсақалов келіп танысты. Жаңа емдеу мекемесінің құрылысы бір жыл бұрын басталған болатын. Ең алдымен нысанды салуға арналған жер дайындалып, қазық қағылды. Ал қазір қиыршық тас төселіп, цемент құйылуда. Шаруа күннің суығына қарамастан қызу жүріп жатыр. Мамандар ол үшін арнайы шатыр құрып алған екен. Оның ішіндегі ауа температурасы плюс 15 градусты құрайды. Бұл цементтің дұрыс қатуына септеседі. Жұмыс қалай жүріп жатыр? Облыс әкімі Құмар Ақсақалов құрылыс барысымен танысу үшін арнайы келді. Основание приготовили, сейчас берутся подбетонка, заливаем подбетонку. После подбетонки идет гидролизация. На данный момент около 600 квадратов мы уже сегодня зальем. Забетонируем. Да, и гидролизация. Повер гидролизации уже проводим уже основное армирование и бетонирование. Цемент құйу жұмыстары 72 000 шаршы метр жерді қамтыған. Шаруа сәуір айында аяқталуы тиіс. Бұдан кейін негізгі ғимараттың құрылысы басталады. Істің барлығы түркиялық мамандар ұсынған жоба бойынша жүргізіледі. Қазір мұнда 500-ден астам құрылысшы еңбек етуде. Мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында салынып жатқан аурухана 3 корпустан тұрады. Олар хирургиялық, терапевтік және консультативтік диагностикалық. Это будет самая современная больница. Бұл біздің еліміздегі ең заманауи аурухана болмақ. Мекемеге соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтар орнатылады. Мұнда өзге өңірлермен шет мемлекеттердің де тұрғындары келіп, ақылы түрде ем алатын болады. Ал жерлестерімізге білікті мамандардың кеңес беруімен көмегі тегін көрсетілмек. Жалпы заманауи аурухананың бой көтеруіне 115 миллиард теңге инвестиция құйылған. Жоспарға сәйкес нысанның құрылысы 2022 жылы аяқталуы тиіс. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.